Достар, сіздермен бірге мен, Жаңабай Арсен. Бүгін мен сіздерге PK XD-дан лайфхактарды көрсететін боламын. Сіздер подписаться деген қызыл кнопканы басып, лайктарыңызды аямай басыңыздар. Ал ендеше бірінші лайфхакқа кеттік. Достар, сіздер бірінші лайфхакты білетін сияқтысыздар. Міне, осы жерге келесіздер, міне. Өйстіп түсіп қаласыздар да, осы жерге келесіздер, көрдіңіздер ма? Ал ендеше екінші лайфхакқа кеттік. Достар, енді мен сіздерге екінші лайфхакты көрсететін боламын. Сіздер бір үйге келесіздер, міне, бір осындай үйге. Мысалы, міне, достар, осы жерге келесіздер, мысалы, өйстіп секіресіздер, міне, өйстіп мінесіздер. Ал ендеше үшінші лайфхакқа кеттік. Ал достар, үшінші лайфхак осындай. Міне, осы жерге келесіздер, өйстіп секіресіздер, міне. Қазір мына жерден, ойбай, қазір күте тұрыңыздар, кешіресіздер. Достар, міне, үшінші лайфхак. Міне, осы жерге келесіздер. Міне, өйстіп мінесіздер. Көрдіңіздер ма? Достар, осымен лайфхактар бітті. Лайфхак ұнаса, лайк, подписаться деген қызыл кнопканы басып тастайық. Сау болыңыздар, достар.